Жамбыл облысында адам саудасына байланысты қылмыстардың жолын кесуге, анықтауға және ашуға бағытталған стоп-тариф жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілді. Шараға полиция қызметінің арнайы қызмет түрлерінің күш құрылымдары жұмылдырылды. Іс-шара аясында адам саудасы, жаңсыз бас бостандығынан айыру, жезөкшелікпен айналысу, жезөкшелер үйін ұйымдастыруды анықтау бағытында жұмыстар жасалды. Тәртіп сақшылары ойын-сауық орындарын, монша кешендерін, қонақ үйлерді, жалға берілетін пәтерлерді, сондай-ақ шаруа қожалықтарын, фермерлік шаруашылықтарды және құрылыс объектілерінде рейдтік жұмыстар жүргізді. Нәтижесінде 52 хаттама тіркелді. Заңбұзушылыққа жол бергендер ұсталып, сотқа дейінгі тергеуге босатылды. Жалпы бұл бағытта жұмыстармен әрмен қарай жалғаса береді, дейді мамандар.